Америка құрама штаттарының әскерлері, яғни Американың әскерлері Израиль үшін Иранда соғыс қылары келмейтінін айтып, наразылық акцияларын өткізген дей тұрғанмен Трамп бүгінде сопақ кабинетінде берген мәлімдемесіне сәйкес соғыс әрі қарайда жалғасады. ақш-тың нақты көздеген нысандары бар және соны қолға жеткізбей олар соғысты әрі қарай жалғаса беретін болады. Енді Трамптың мәліметі бойынша Ормұз бұғазы кімге керек, сол мәлімдеме жасауы тиіс. Америкаға Ормұз бұғазы енді бүгінгі күннен кейін керек болмайтын сияқты. Енді бұл Трамптың мәлімдемесі осындай, біз білеміз. Трамптың сөзі басқа, Трамптың ісі басқа. Және Украина-Ресей арасындағы соғысты айтатын болсақ, әлі күнге дейін 4 күн қатарынан Украинаның әскерлері, Украинаның дрондары Ресейдің ең ірі мұнай порттарына шабуыл жасауда. Қазіргі күні өте қатты Patriot Z каналдар Украинаның дрондарына қатысты біршама үлкен байбалам салып мәлімдеме жасады. Бірі бизнесті айыптады, бірі тіпті билікті де айыптап жатқан жайы бар. Армысыздар ағайын, сәлем достар, есімім Аида Қыдырбай. Мен Украина-Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтерді талқылаймын және әлемдегі саяси жаңалықтарда да осы арнамда қазақ тілінде, ана тілінде талқылаймын. Сондықтан арнама жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бұл мен үшін өте маңызды және бұл арнамда үшін өте маңызды. Сонымен қазіргі күні енді ақш-Израиль Америка арасындағы соғыс, ақш-Иран, Израиль деп айтсақ дұрыс, арасындағы соғыс екінші айға өтті. Трамп біздің діттеген жерімізге, діттеген мақсатымызға келе жатырмыз деп мәлімдеді. Бірақ соғысқа дейін Ормұз бұғазы дұрыс жұмыс жасап тұрған еді, ешқандай кемелерге кедергілер болмаған. Қазір енді соғыстың екінші айында ең ірі мұнай тасымалдап барлық әлемдегі теңіз тасымалының 20%-ын құрайтын, енді барлық бақ беттерінен оқыған шығарсыздар бәлкім, бірақ енді тікелей нақты қазір қатері енді көрініп отыр. Өйткені мұнай нарығындағы үлкен дағдарыс тууда, көптеген елдер өзінің мұнайды үнемдеуде қатты режимге көшті. Дей тұрғанмен де канал толық жабылды деп айтуға болмайды. 15-20 кеме өтеді күніне. Дей тұрғанмен де Иран тарапы біз осы Ормұз бұғазын тек дос елдерге ғана ашамыз деп мәлімдегені бар. Оның ішінде Ресей бар, оның ішінде Қытай бар. Иран Ресеймен де Қытаймен де жақсы жылы қарым-қатынаста екенін білесіздер. Сондықтан да ары қарай енді Иран тарапы соғысты жалғастыра беретінін айтты. Тіпті 18 компания сәрсенбі күні сағат 8-де таяу шығыстағы Америкаға қатысы бар, оның ішінде Tesla сияқты ірі компанияларға соққы жасаймыз. Сондықтан да осы компаниялардың қызметкерлері жұмысын тастап кетуін өтінеміз, алдын ала мәлімдейміз деп жариялады. Яғни бұл өте күрделі мәлімдеме, өте батыл мәлімдеме деп айтуға болады. Өйткені Трамп та қарап отырған жоқ. Иранға бірнеше рет қысым жасауға тырысты. Оның ішінде Харк деген аралы бар Иранның. Онда ірі энергетикалық нысандар орналасқан. Энергетикалық нысандарды атқылау арқылы Иранды толығымен блэкаутқа енгізу жоспарланған болуы мүмкін. Сонымен қатар Америка құрама штаттары бүгінгі күнге дейін 3 ірі авианосец, яғни 3 ірі әскери кемесін таяу шығысқа қарай жөнелтіп жатқан жайы бар. Және бұл авианосец, яғни авиакемелердің мүмкіндігі өте жоғары. Өйткені дәл осы кемеден 100-деген ұшақ ұшыруға болады, тікелей соққы жасауға болады әуеден де. Сондықтан да Трамп келіссөздерді жүргізіп жатырмыз және келіссөздер әне-міне соғыс тоқтайды деп айтады кейде. Бірақ сөйте тұра өзінің 10 мыңға жуық жаңағы әскер адамдарын да таяу шығысқа қарай жіберіп жатыр. Ірі әскери кемелерін де таяу шығысқа қарай жіберіп жатыр. Сондықтан да соғыс аяқталуы мүмкін деген мәлімдемесі негізі нақты іске сәйкес болмауы мүмкін.
Және соңғы сағаттарда Израиль Ливандағы Хизбалламен үлкен әскери қақтығысын бастаған білесіздер, және жалғасып жатыр. Соңғы тәулікте Израильдің 4 әскері осы Хизбалламен шайқас кезінде қайтыс болды. Бұл ірі Израиль үшін соңғы жалпы осы Иран-Израиль ақш арасындағы соғыста да Израиль тарапы небәрі 2 ғана әскері осы соғыстан тікелей зардап тартты деп айтсақ болады. Бірақ Иран тарапынан 2000 адам десек, Израиль тарапынан ол тек қана 2, яғни үлкен айырмашылық. Иранда тіпті бейбіт тұрғындардың да қаза болып жатқаны мәлімдеген, бірақ оны әрине Иран тарапы айтады. Мысалы, ірі ақпарат агенттіктері көбінесе бұл ақпаратты қанша адам қайтыс болғанын біле бермейді, өйткені бұл Иранның өз ішінде болып жатқан дүние. Бірақ Иран тарапы өзінде де көп ақпаратты жарияламайды қанша адам болған. Негізі Украина Ресей арасындағы соғыс кезінде де мен байқаймын, Украина тарапы да, Ресей тарапы да қанша адам шығыны болғанын жариялауға асықпайды. Бірақ әлемдегі ақпараттық агенттіктер айтады, Ресейде осы 4 жылдың ішінде 1.300.000 адамның осы соғыстың құрбаны болды деп. Украина тарапы әлі күнге дейін өзінің қанша адам қайтыс болғанын айтқан жоқ. Бірақ Ресейде қанша адам қайтыс болғанын осы Украина тарапы айтып отырады. Негізі қолда бар дерек бойынша Ресей айына 40-50 мыңға жуық адамнан айырылады деген ақпарат бар. Сондықтан да қай жерде соғыс болмасын, қанша адамның қайтыс болғанын айтуға асығатын емес, бірақ соғыс бәрібір үлкен бомбалап үстіңнен атқылап жатқанда әрине адам шығынының үлкен болатыны рас. Және Украина тарапы әлі күнге дейін 4 күн қатарынан Ресейдің ірі мұнай порттарына шабуылын жалғастыруда, оның ішінде 100-300 миллион долларға дейін шығын келуі мүмкін екенін айтады сарапшылар. Жалпы қазір порттың Усть-Луга деген порт, Приморск порттарының жұмысы толығымен тоқтап тұр дегенде әлі экспорттауға әлеуеті шектелді деп айтқан дұрыс шығар. Өйткені соңғы 4 тәулікте Украинаның дрондары шабуылын жалғастыруда, ол бір реттік қана акция болған жоқ. Жалпы бұл шабуылдар Украинаның территориясынан 1000 шақырым жерде орналасқан осындай Ресейдің ішкі аймағында орналасқан порттарына, яғни Балтық жағалауына, яғни Европаға мұнай тасымалдайтын порттарына ұшып келуі де соңғы уақытта олардың дрондарының мүмкіндігін көрсетсе керек. Өйткені 4 жылдан бойы мысалы бұндай алысқа әлі дрондар ұшпаған. Қазіргі уақытта және дрондардың көлемі өте үлкен. Қазір соңғы сараптама бойынша Украинаның дроны Ресейге жіберілген. Ресейдің Украинаға ұшып келетін дрондарынан 2-3 есе артып отыр деп мәлімдейді. Яғни 1000-ға жуық дрон келіп жаңағы мұнай порттарына үлкен өзінің зақымын тигізіп жатыр. Жалпы дәл қазіргі уақытта мұнайдың бағасы ұшып тұрған кезде әрине Украина тарапы Ресейдің артық ақша жасауына жолын жабатын сияқты емес, солай нақты мақсаттары артық ақшаның Ресейдің қаржысына, қазынасына түспеуі. Өйткені Ресейге ақша түсетін болса, әрине ол тікелей соғысқа жөнелтіледі. Өйткені бір күнде соғыстың бағасы өте үлкен, қарудың бәрі өте үлкен. Және осы мұнай порттарына атқыланғанынан қарап-ақ байқауға болады. Ресейдің ірі стратегиялық нысандары қорғалмаған. Өйткені жалпы дрон ол төмен ұшады, радарға ілінбейді. БПЛА деп отыратыны, өйткені пилоты жоқ, яғни ішінде жүргізіп отырған адамы жоқ. Сондықтан бұл оңай ірі жарылғыш заттарды тасымалдайды және онлайнда тікелей нақты мақсатты дәлелді жерге
тастауға болады жарылғыш заттарды. Сондықтан да дронның қазір жүріп тұрған кезеңі. Жалпы Украинада соңғы уақытта майданның алғы шебінде роботтарды қолдана бастаған туралы ақпарат шығып жүр. Яғни бүгінгі күнге дейін 200-ге жуық компания тікелей әскери роботтарын жасаумен айналысады Украинада. Өйткені жалпы америкалықтардың ақшасы да осы роботтарды жасауға инвестиция ретінде құйылып жатқанын айта кету керек. Жалпы қазір күнге дейін Украина тарапы, Украинаның қорғаныс министрлігі шынымен де алдағы шепте роботтардың ақырындап іске кірісе бастағанын растады. Жалпы бұл соғыс Украина Ресей болсын, Иран Израиль ақш арасындағы болсын, көбінесе осы роботтардың соғысы деп айтуға болады. Тікелей тіпті дронның өзі роботтың бір түрі, бірақ адам келбетті, адам гуманоид роботтардың да қазір майданның алғы шебінде жүргені бар. Өйткені әскер жараланса да тек қана робот алып шығады, және тікелей соғыста да алдыңғы шепте де роботтардың жүргені Украина тарапы үшін де өте маңызды. Өйткені адам ресурсы, адам шығыны өте көп болады алдыңғы шепте. Мысалы, мен ойлаймын, Купенсті қазір украиндықтар өздеріне толығымен қайтарып алды. Ол шынымен де ең алдымен осы роботтардың, дрондардың нәтижесінде. Өйткені қазір Зеленскийдің мәліметі бойынша Украина тарапы күніне 2000-ға жуық дронды жасай алатын деңгейге жеткен. Яғни барынша, өйткені біледі, қазір Америкада көмектеспей қалуы мүмкін, бір мезетте Европада көмектеспей қалуы мүмкін. Сондықтан Украинаның тәуелсіздігіне жауап беретін ол тек қана Украинаның әскерлері өкінішке қарай. Және Украинаның сыртқы істер министрі соғыс әлі тоқтамайтын түрі бар деп мәлімдеді. Әрине бұл халық үшін өте қиын, өйткені 5 жылға қарай соғыс кетіп бара жатыр. Ол өте ауыр дүние, оған шыдау да қиын. Дей тұрғанмен де Украинаның қазіргі билігі де соғыстың әрі қарайда жалғаса беретінін мәлімдеді. Сондықтан біз бұл ақпаратты өте мұқият талдап отырамыз. Барынша арнамда сіздерге айтып беруге тырысамын. Сондықтан жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар, бір-бірімізді қолдайық. Ал мен келесі кездескенше деймін.